Bana onu unutma, sen tarafını koydun bana. Hadi çağır onları. Мына жамбырдан кейін мына үйіміздің бәрін су алып кетті. Кеше жапқан целый день жаңбыр, таңғы 6-та үйге су кірді. Мына көршілердің үйлері бәрі жан жақтағы үйлер бәрі биік, біздікі ортада төмен тұрған үй. Біз келген су біздің үйдің ішіне кірді. Чес келді, шарбақтың тек суын сорып кетті. Ал үйдің ішін мына полының астын бәрі су. Оны мына балдардың балдары сорып отыр бәрі. Үйдің ішін өздерің сорасыңдар. Сонда мынау қалай? Мына мысалы 3 немере бар. Кілең кішкентай үлкені 7-те, 4-те, 2-де. Мына уже сырсынысы беріп тұр, сонда біз қалай өмір сүреміз ары қарай? Ал акиматтан кісі келді, келеді, келеді деді, қай уақытта келеді? Мына тіпті болмайды. Мысалы, жалғыз бала жұмыс жасайды, біздің үй салуға қаражатымыз жоқ. Бір көмек бірдеңе беру керек мынаған. Далада жүрмейміз ғой қаңға енді. Осы жер мен таңертеңнен бері су кетіп жатыр. Таңертеңнен бері сумен күресіп жатыр. Білмеймін уже қанша көп су айдағанбыз. Сағат 6-7-тен бері су айдап жатыр. Қазір сағат қазір уже 5:30 болды. Через келді, шарбақ сорып кетті. Үйдің ішін әлі шығара алмай жатырмыз суды. Ең кішкентай төмен жер мына жер дейтін шамалы. Жолға қарай дейміз, қайтып кері қарай. Су құйылып кетті бір өзімізге қарай. Полнасынан шығып жатыр. Қазір айдап қоямыз. Где-то бір 2 сағаттан қайтып су жиналып қалады. Через қайтып өздерін далаға шығарып қойдыңдар дейді судың бәрін. Бір емес екі насоспен бір 10 шақты адам болып осы жерде таңертең бері жүріп келіп көрші көлем нетіп көмектесіп ана жақтан жиналып. Осы енді міне судың астына полдың астына су шығып жатыр. Бана тоғыққа дейін болды, қазір сортаймыз, кішкене соң 1-2 сағаттан қайтып жиналады, қайтып көтеріледі. Ол деген просто бетеу.